25-ші қаңтар күні жаяу жүргіншілер жолағымен өтіп пара жатқан екі қыз жазым бола жаздады. Аталған жайт Шымкент қаласы Нұрсат Мөлтек ауданда орын алған. Абырой болғанда қайғылы оқиға тіркелмеді. Алайда бұл жағдайдың қайталанбасына кім кепіл? Ай сайын осындай апаттардан көз ашпайтын жергілікті тұрғындардың наразылығына жауапты мамандар не дейді? Нұрсұлтан Назарбаев даңғылындағы жаяу жүргіншілер жолағынан өтетін Нұрсат 2 шағын ауданының тұрғындары өмірлері үшін алаңдаулы. Мектеп жасындағы жасөспірімдерді қаққан жылдамдық асырушылардың әрекеті тыйылар емес. Нөмірі 130-шы Ыбырай Алтынсарин атындағы жалпы орта мектебі мен Әлия Юсупова атындағы көркем гимнастика мектебінің тұсындағы жаяу жүргіншілер жолағынан өтерде жол ережесіне бағынғанымен автокөлік тізгіндегі жылдамдықты асыратындардың әрекеті тыйылмай тұр. Оның үстіне күннің райы қайтқан кешқұрым тұста дәл осы жолақ көлік жүргізушілеріне мүлдем көрінбейді. Себебі жарық шамдар орнатылмаған. Шымкент қаласы полиция департаментінің мәліметінше дәл осы маңдағы жазатайым оқиға жыл басынан бергі алғашқы жағдай. Дегенмен көзбен көрген тұрғындар мұндай жайттың бір айдың өзінде екі рет орын алатындығын айтып отыр. Кешкі сағат 8-де осы жерлерде күнде таксовать едім де мен қалаға қарай шығуға. Тура осы жерде тұрған, бір уақытта екі қыз келатқан мына жерде. Сөйттім де оларға айттым, мен үлгермей қалдым ішінде айтуға. Ана жерде бір BMW ұшып келатыр да, 180-мен ба. Сонымен келді де екеуі ұшып кетті да мына жерден қағып кеткенде. Түсінбей қалдым мына жерде, шок болдым. Как будто өзің қаққандай болып қаласың да мына жерде тұрған кезде. Кейін бір уақытта әйтеуір тоқтады қыз BMW. Ішінде бір әйел шықты баласымен. Сонымен мына екеуі мына жерде жатыр ғой деп. Сонымен уайым жаман уже алдын айтылған ол жерде қанша рет уже төрт адам қағып кеткен еді бұл жерде. Осы акимат мына біздің домдың балдары адамдары бәрі айтты ғой, үлкен әйелдер үлкен кісілер бәрі айтып жүрген. Сонымен еш қозғалмайды. Мына жерге хотя бы лежащий полицейский қойса, оның үстінде бір ана мына жерге свет қойса, бір кана көзге көрінетіндей. Нұрсұлтан Назарбаев есімін иеленген даңғылдағы жаяу жүргіншілер жолағында жол көлік апаты жиі тіркеледі. Салдары қайғылы оқиғамен аяқталатын жағдайлар да кездесіп жатады. Осылай деген жергілікті тұрғындар бұл жолақтан өтетін кезде жанымызды шүберекке түйіп, иманымызды үйіріп өтеміз дейді. Енді менің өтінішім бар. Мына жерде кеше ғана үлкен жол апаты болды. Бір адам қаза тапты, екінші адамда жағдай қиын. Бұл жерде айына бір рет және екі рет болып жатады негізі. Ал көлік пен көлік адамдар жіберем деп соғысып, ол аптасына соғысып жатыр ол бұл жерде. Соны мына жерге құзырлы органдарға өтініш, мына жерге бір жарық шамын қойса осы жерге, болмаса мына жерге светофорлар қойса, кішкене енді бұл обал да, енді қанша адам қағылып жатыр, шопырға да жалқы да ол. Келеді ол әдейі қағайын демейді ғой, мына жер қап қараңғы. Соны осы жерге бір айтыр құзырлы орган осы жерге осын қарап, осы жерге жарық шамдарын қойса деген бізде өтініш бар. Мына жақта мектеп бар, мына жақта гимнастика бар. Енді бұл жерден адам өте көп жүреді. Түнде ғана сондай қиын жағдай болды. Мен айтарым сол енді. Жарық шамдардың жоқтығынан орын алған жазатайым жағдайға жауапты мамандар жауап берді. Әкімшілік іскерлік орталығындағы Назарбаев даңғылындағы сыртқы жарықтандыру бойынша көшеміздегі бір жағынан бірде үш шақырым жетіспейді жарықтандыру, екінші жағынан 700 метр жетіспейді. Ол биылғы 2021 жылға жоспарланған жекеменшік әріптестік бойынша сол себептен мына сәуір айы де барлығы құрылыс монтаждау жұмыстары жүргізіліп толығымен Назарбаев даңғылы жарықтандырады мына кольцевойға дейін. Сол себептен бүгінгі таңға барлық жұмыстар жүргізіліп, сәуір айында бітіреміз. Жол көлік оқиғасы салдарынан кәмелетке толмаған екі жасөспірім түрлі жарақаттармен Түркістан облыстық балалар клиникалық ауруханасына жеткізілген. Бүгінде бас дәрігердің орынбасары Еркебай Бектаев 2006 жылғы және 2005 жылғы жасөспірімдер травматология бөліміне ауыстырылды. Ауырлық дәрежесі жамбастың сынуы мен сан сүйегінің сынуы. Қазіргі таңда хирургиялық емдеуге дайындық жұмыстары жүргізілуде екені жайлы ақпарат берді. Әйгерім Орынбасар, Ғалымжан Маматов, Айға қоғамдық телеарнасы.